Елімізде бір аптада 3500-ден астам қылмыс жасалды. Бұл туралы брифингте Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділда Ораз айтты. Оның сөзінше полиция қызметкерлері бір тәулік ішінде қылмыс жасағандардың жартысынан көбін, нақты айтсақ 2322 күдіктіні анықтаған. Сақшылар кісі өліміне қатысты 10, ал өлімге әкеп соққан денсаулыққа қасақаны зиян келтіруге қатысты бір деректі ізін суытпай ашқан. Бұдан бөлек өткен 7 күнде 500-ден астам қарақшылық, тонау және бөтеннің мүлкін ұрлау сынды заңға қайшы әрекеттер тіркелген. Сондай-ақ жыл басынан бері интернет алаяқтық деректері де көбейген. Қаңтар айында мұндай 1700 қылмыс жасалды. Еске салайық, былтыр елде 14000-нан асам кибер қылмыс жасалған. Сонымен қатар министрліктің ресми өкілі мемлекеттік қызметтің сапасын көтеруге бағытталған шаралар жөнінде де айтып берді. Ішкі істер министрлігі мемлекеттік қызмет көрсету процестерін оңайлату, олардың сапасы мен халыққа қолжетімділігін арттыру бойынша жұмыстар жалғастыруда. Өткен жылы министрлік құрылымдары 9 миллионға жоқ мемлекеттік қызмет көрсетті. Бүгінде ішкі істер органдары көрсететін 40 қызметтің 38-і автоматтандырылған. Олардың ішіндегі көп сұранысқа ие автокөлікті тіркеу. Оған 2 миллион 366 мың адам жүгінген.